Алаяқтарға алданып, 2 миллион теңгенің несиесін рәсімдеп қойған. Құлығына құрық болмайтындар 66 жастағы зейнеткерге банктен хабарласып тұрмыз деп, оның атына біреу ірі көлемде несие алғанын айтқан. Келісім шарттың күшін жою үшін айтқанымызды орындау қажет деп сендірген. Әйел адам ұялы телефонына интернет банкин қосымшасын жүктеп, 2 миллион теңгеге жуық қарыз рәсімдеген. Зейнеткердің әбден сеніміне кірген қулар одан банк карточка артындағы үш санды да біліп алыпты. Содан ішіндегі ақшаның бәрін сыпырып алған. Алаяқтар іздестіріліп жатыр.